Бәріңізге ассалаумағалейкум. Бүгінгі видеода мен желтоқсан оқиғасы кезінде ерекше қаһармандық көрсетіп, халықтың мәңгі жадында қалған Қайрат Рысқұлбеков ағамыз туралы айтатын боламын. Сол себепті видеоны соңына дейін қарап, видеоны басқа достарыңызбен болсын бөлісіп, арнаға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше видеомды бастаймын. Қайрат Рысқұлбеков 1966 жылы 13 наурызда Жамбыл облысы Мойынқұм ауданында дүниеге келген. 1986 жылғы желтоқсан көтерілісінде Қайрат Рысқұлбеков ұлт бостандығы мен әділеттілік үшін қаһармандылық пен асқан ерлік көрсете алды. Сол ерліктің бірі, көтеріліс барысында бір милиционер қазақ қызын шашынан сүйреп бара жатқанда оны көрген Қайрат жібер деп айтады. Оны тыңдамаған соң милиционердің құлақ шекесінен ұрып құлатып, қызды арашалап қалады. Оны сотта осы ісі туралы сұраған кезде Қайрат: сол үшін еш өкінбеймін де, кешірім де сұрамаймын, керісінше мақтан етем және осы оқиға қайталанса, қайта солай жасар едім деп ойланбастан жауап береді. Оның жалғыз қылмысы осы ғана болды. Бірақ сот оған адам өлтірді деген жалған айып тағып, өлім жазасына кеседі. Сотта соңғы сөз берілгенде Қайрат деген атым бар, қазақ деген затым бар, еркек тоқты құрбандық, атам десең атыңдар деп сот үстінен қасқайып қарсы алған. Бірақ өлім жазасы өзгеріп, 20 жылға бас бостандығынан айыру жазасына ауыстырылған болатын. Белгісіз себептермен Семей түрмесіне жеткізіліп, 1988 жылдың 21 мамырында түрмеде жұмбақ жағдайда қайтыс болды. Ал достар, осымен видеомыз аяқталды. Қайрат Рысқұлбеков сияқты желтоқсан қаһармандары әрдайым халық есінде. Сіздермен болған Қазақша арнасы.